Ассалаумағалейкум қадірлі тыңдармандар. Бүгін бізде тақырыбымыз ағымдардың айласы атты тақырыпта біздің қонақтарымыз Алматы қаласы Қарағайлы мешітінің имамы, Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің аға оқытушысы Ернар Қалмаханұлы ұстазымызбен және де Сана қоғамдық қорының теолог маманы Нұрлан Әбенұлы ағамызбен подкасты бастайын деп отырмыз. Бізде бүгін подкастта осы жаңа айтып өткен ағымдардың айласы, қазіргі қоғамда актуалды болып тұрған тақырыптар, ағымдардың біздің Қазақстандағы жұмысы, олардың айлалары қандай, олардың тарихтарына қатысты сұрақтарымыз болады, Алла нәсіп етсе. Ернар Қалмаханұлы ұстаз, бірінші сұрағымыз сізге, ағым деген не, сол туралы кішігірім айтып өтсеңіз. Бисмилля, альхамдулилля. Жалпы ислам діні бұл жай ғана бір өмірдің бір ғана саласын қамтамасыз ететін жүйе емес. Адам баласының өміріне байланысты туғаннан бастап дүниенен өткенге дейінгі аралықтағы болуы мүмкін болған бүкіл мәселелерге, бүкіл салаларға, бүкіл сатыларға, бүкіл жағдайларға өзінің жөн жосығын көрсететін өмір тәрізі. Бұл Алла тағаланың пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам арқылы адамзатқа жіберген сара жолы, дара жолы. Енді өмір болғаннан кейін адамдардың әртүрлі пиғылы болады, санасының дәрежесі әртүрлі болады, және саяси, әлеуметтік әртүрлі жағдайлар болады. Соны тарихтан бастап ислам діні өзі ұлы өркениет пен мәдениеттің бастау бұлағы болса, соның жанында да сол исламның осындай абыройына қызыққан, немесе исламның ішінде кейіннен басқа дін өкілі болып, немесе басқа түсінік, тағым ұстанып кейін, жаңа исламға келгеннен кейін де исламның кейбір мәселелеріне басқаша түсінікпен қарап, өзінің исламнан айтқан кезде исламның ішінде өзінің бөлек бір ағымын немесе көзқарасын қалыптастырғысы келетін топтар болған, бар да болашақта бола береді. Бұл енді өмірдің заңы. Алайда әрине ислам адам баласының бүкіл қажеттілігіне толықтай жауап бергеннен кейін бұл ағымдар уақыттың елегінен, тезінен көп жағдайды өте алмай жолда қалатындығы бар. Сондықтан да бізге Құдайға шүкір сара жолымыз бар, дара жолымыз бар. Бабаларымыз сан ғасыр бойы мығым ұстанған дәстүрімізбен біте қайнасқан, етпен сүйектей болған ислам тұрған кезде басқа ағымдарға қызығудың, оларға желпінудің, олардың артынан ерудің ешқандай да қажеттілігі жоқ. Машалла, керемет, Алла разы болсын. Нұрлан Әбенұлы мырза, сізге сұрағымыз, жат ағымдардың өздерінің ағымдарын, өздерінің жолдарын таратудағы ең жиі қолданатын тәсілдері қандай екен? Сол туралы қысқаша айтып өтсеңіз. Біріншіден енді ағым деген нәрсенің өзі жаңағы айтып өткендей, басты негізгі мынау халықтың ұстанған жолынан бөлек бір жүйе болып, бөлек бір ағым болып, бөлек басқа көзқараста қалыптасқан бір кішігірім ұйымдардан құралады. Соның ішінде олар көбінесе өздерінің жетегіне еретін көбінесе жастарды іздейді. Өйткені жастар алдау, арбауға өте көнбіс, және де оңай. Және де олардың көбінесе айласы, мысалы олардың оқып жатқан, ұстап жүрген Құраны да қазіргі мешіттердегі оқылып жатқан Құраннан айырмашылық жоқ. Түп нұсқасында хадистер де айырмашылық жоқ. Мысалы арабшасын алған кезде имам Бұхаридің жинақтарын оқуы мүмкін, имам Муслимнің жинақтарын оқуы мүмкін. Құранды да ешқандай айырмашылық жоқ. Бұл жердегі мәселе Құранды және де хадисті түсіндіру мәселесі. Олардың өздері немесе өздерінің ұстаздары жаңағы сол Құранды өздерінің ыңғайына, өздерінің көзқарасына қарап түсіндірумен соны жаңағыдай керек жеріне өтір қойып, керек жеріне нүкте қойып түсіндірсе, ол кейбір мағынаны басқаша өзгертіп жүруі мүмкін. Орысша айтқан казнить нельзя помиловать деген сөз бар ғой. Өтірді қай жеріне қойсаң, адамның
тағдырының шешілуіне себеп болатын нәрсе. Казниттан кейін қойсаң, оны жазалау керек. Нельзядан кейін қойсаң, ол аман қалады да. Сол сияқты сол бір сөзді өзінің несіне, көзқарасына қарап түсіндіру. Олардың айтып жатқан Құран аяттарын, мысалға, мешіттерде де айтылып жатыр. Бірақ мешіттегі ресми имамдар, ресми діни адамдар, мысалға, діни басқарманың көзқарасындағы бұрыннан ұстанып келатқан исламның көзқарасы ол басқаша. Яғни ол олардың түсінігінде, олардың түсіндіруінде соғыс кезіндегі, жанжал кезіндегі сол аяттарды, сөздерді алады да қазір бейбіт заманға қолданады. Және де өздерінің ыңғайына қарап қолданады. Және де сол мысалға мұсылман емес, сол кезде исламның дұшпандарына қарап айтылған сөздерді, аяттарды алады да оны мұсылмандарға қарсы қолданады. Сол жаңағы манипуляциямен жаңағы тыңдаушыларының өздерінің жаңағы жетегіне ергендердің санасын солай сөзбен өтірді жаңағы өзінің керек жеріне қолдану арқылы жаңағы манипуляция жасап адамдардың санасын улайды. Керемет, рахмет, Алла разы болсын. Ернар ұстаз, енді сізге біздің сұрағымыз, осы секілді бір әдіснамалар, мысалы біздің тарихта, ислам тарихында болды, сол секілді әдістер қолданылды ма? Мысалы, уақытында харижиттер шықты, муътазилиттер шықты деген секілді. Мысалы, одан кейін де болып жатты қаншама топтар. Сол кісілердің кезінде де осыған ұқсас бір әдіснемелер қолданылды ма екен? Тарихтағы біздің негізгі ұстанған ислам жолынан бөлініп шыққан ағымдар, бұлардың шығу негізінде саяси, идеологиялық себептер жатады. Мысалға, харижиттердің де ортаға шығуына, сонымен қатар шииттердің де ортаға шығуына байланысты мәселелер, бұл саяси себептерден туындаған дүниелер. Әсіресе бұл харижиттер дегеніміз ислам тарихында өздерін нақты сап исламды ұстанған, нық ұстанған топ ретінде көрсеткен, алайда өздерінің шектен шығуы арқылы мұсылмандарға көп зиян тигізген. Бұл әрине Хазіреті Али радиаллаху анху мен Муавияның арасындағы өмірде болатын жағдайға байланысты түсініспеушілікке өздерінің тарапынан көзқарас ұстанып, өзінің көзқарасын қолдамағандарды өзіне жау санап, ал өзінің көзқарасын қолдағандарды өзіне ерту арқылы ислам үмметіне бөлуге тырысқан жағдайлар болған. Ал енді бұл жердегі жағдайда әрине идеология алдыға шығады. Тек қана жаңағы идеологияны ұстанып, қасаң сенімге сенген кезде, Хазірет Али радиаллаху анхудың өзі бұл харижиттермен былай айтқан кезде диспут жасаған жанына жаңағы қауым сахабалар ертіп барып, олардың көзқарасының дұрыс емес екендігін дәлелдегенде, кейбір жартысы Хазірет Али радиаллаху анхудың жанына өтті, кейбір жартысы сол күйі сол жаңағы өзінің ұстанған бағытында қалды. Алайда олар сол жаңағы түсінігі таяз, алысты бағдарлай алмайтын, исламның рухын түсінбеген адамдарды өзіне былай айтқан кезде еруші ретінде пайдаланды. Кейіннен сол өкінішке қарай ислам тарихында да өздерінің көптеген қателіктеріне тарих куә болды. Сонда осы біздікі дұрыс, қалғанның барлығы қате деген ұстаным, қазіргі мына сәләфилердің ұстанымынан кейбірі келеді екен сонда, иә? Енді ол тек қана біздікі дұрыс деп жаңағы өзінің бір 10 шақты, 20 шақты ары кетсе бір 50 мәселесінде ғана соны алып жүріп, соны бүкіл өмірдің өзегіне айналдыру, бұл исламға сыймайды. Себебі ислам кең, ислам кең, және исламдағы қарапайым бір жердегі үкіммен оған мүлдем қатысы жоқ басқа жердегі үкім өрмекшің торы секілді бір-біріне өте тығыз байланысқан. Егер сіз жаңағындай олардың ұстанған усулы немесе жаңағындай негізіне ұстанатын болсаңыз, сіз жаңағы біз ұстанған жолда мына жақтағы бір мәселені солай талқылаған кезде мына жақтағы бір мәселеге ол қарама-қайшы болады. Сондықтан да біздің мазхабтағы ұстанған жолда ислам шариғатында көрсеткен бүкіл мәселе
қаншалықты бір-бірінен алшақ болса да, бір-біріне еш уақытта қарама-қайшылық туғызбайды. Ал енді ол сіздердің ұстанған жолындағы бір мәселе қарасаң екінші мәселеге қайшы болып жатады. Екінші мәселеге қарсы болып жатады. Сондықтан да біздікі бір бүтін жүйеде ешбір мәселеге томпақ, ешбір мәселеге қайшы болмайды еш уақытта. Керемет. Нұрлан Әбенұлы мырза, енді біздің келесі сұрағымыз сізге. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, мына жат ағымдардың әдіснамаларының ішінде, мысалы өздеріне тарту, жастармен көп жұмыс жасайды деп айтып жаттыңыздар. Себебі жастар жаңағы аңғалдау болып келеді. Көп білімі болмағаннан кейін, көп тәжірибесі өмірлік болмағаннан кейін, олар солардың торларына, тұзақтарына түсіп қалып жатады дедіңіз. Сол жастардың бойында болатын үлкен қателіктер қандай екен, мысалы өздерінде болатын? Бірінші қателік, негізі адам ауырса дәрігерге барады. Заң жүзінде бір қиындыққа ұшыраса, сол заң орындарына барады. Әлеуметтік жағдайда бір қиындық болса, әкімшілікке барады. Ал енді мына діни мәселе келген кезде, діні деген өзі нәзік. Бір сөздің бұрмалауымен басқа бір көзқарас пайда болуы мүмкін. Сол кезде олар сол дін мәселесінде, рухани мәселеде өзінің маманына бармайды, қателігі сол. Бірінші интернетке жүгінеді, қазіргі енді дамыған заман, бәрінің қолында смартфондар бар, интернет желілері бар. Сосын соның ішіндегі айтылған сөз жердегі уағызшы, насихатшы болып отырған басқа ағым өкіліне кездеседі. Негізі жастар білу керек бір нәрсе бар. Интернеттен, телевизордан немесе компьютердан білім алынбайды негізі. Білім ұстаздан ғана алынады. Ал интернеттен, қолымыздағы гаджеттен, телефоннан тек қана ақпарат алу мүмкіншілік бар. Бірақ білім алу, осы мен жаңағыдай TikTok'та немесе YouTube'та көріп тыңдап, мен осы білім алып жатырмын деген нәрсе ол дұрыс емес та. Сол олардың негізгі сол білім алған түрі, білім жүйесі сол жаңағыдай қолдарындағы телефон, YouTube, TikTok, Instagram сондай желілер арқылы. Негізі одан білім алынбайды. Тек қана ақпарат алынады, оны осыны есте сақтау керек та. Содан кейін мынау қоғамның ішінде бүлік туғызу үшін, қарсы көзқарас туғызу үшін, жастарды санасын улау үшін өз жолдары бар. Біріншіден, көшбасшыларға қарсы қою. Бірінші, көшбасшылар енді халық сөзін тыңдайтын, халық жаңағыдай бедел тұтып жүрген адамдар. Мысалы, бірінші елдің басшылары. Бірінші соларға қарсы қою. Мысалға діни қызметкерлер. Соларды жаңағыдай кемсіту. Соларға бірінші қарсы қою. Содан сана улана береді. Бірінші ол басшылар жек көре бастайды, өзінің алдына тұрған имамдарын жек көре бастайды, олаған көзқарас өзгере бастайды. Одан кейін ата-анаға қарсы қою. Өзінің ата-анасына қарсы қойып, ата-анасын дұрыс емес, және де сен ата-анаң дұрыс жолда емес, олар тыңдауға болмайды деген сөз. Соның санасына сіңіреді. Одан кейін білім. Білімді анау төменгі орынға түсіріп тастайды. Білім алудың қажеті жоқ. Дүнияуи білімнің өзі. Нағыз білім бізде деп өзінің көзқарастарымен білімін үйретеді да. Сол анау басқа білім, мешіттегі білім болсын, жаңағыдай немесе дүнияуи білім болсын, соның бәрін кейінгі орынға ысырып тастайды, және де ол ұстаздарды да басқа тыңдауға болмайды. Яғни ол басшыларға бағынбағаннан кейін, имамдарға бойсынбағаннан кейін, ата-анасын мойындамағаннан кейін, және де білім алу, білімнің иелерін мойындамағаннан кейін, ондай ұрпақты, ондай жастарды кез келген салаға бұрмалап алып кетуге болады. Өйткені оларда бір-ақ лидер бар, соның айтқанымен ғана дұрыс, қалғанның бәрі бұрыс болып есептеледі. Сол жастардың көбінесе сол интернет желілерінен тыңдағысы келсе, тыңдап жүрген нәрсесін дін мамандарына соны көрсетіп, осы мына кісіні тыңдауға бола ма, мынаны оқуға бола ма. Сол діни әдебиеттердің өзі сараптаманы өткен, рұқсат етілген діни әдебиеттер бар, немесе рұқсат етілмеген, тыйым салынғандары бар. Соны қолына түскен бәрін діни кітап екен деп оқып, соны мойындап, соны іске асыра беруге болмайды. Оның бәрін әбден, енді ата-аналар да өзінің балаларының жастайынан енді қолдарында бәрінің телефон бар, не көріп, не тыңдап жүрген, ол мешітке барып жүрсе, ораза ұстап жүрсе, намаз оқып жүрсе, бірақ солардың ата-ананың хақысы бар. Баласын телефонын тексеріп, кімді тыңдап, нені оқып жүргенін тексеруге. Және де өзі білмесе де келіп, дін мамандарына келіп көрсетіп, мына бала мынаны тыңдап жүр, мынаны оқып жүр, мынаны
естіп жүр. Осы дұрыс жол ма, дұрыс емес па, соны біліп алғанда дұрыс болады. Қазір ақпараттың кең тарап жатқан заманы, оны егжей-тегжейін саралап алмаса, сол қиын жағдайға түсіп қалуы мүмкін. Керемет. Енді мына сол жат ағымдардың жолы жаңағы қоғамнан бөліп, оқшаулап алып, жаңа айтқаныңыз бойынша, сөйтіп тек қана өздерінің ғана идеологиясын сіңіре беру дұрыс па оларға? Бір санадан бәрін алып тастайды негізгі міндеттерді. Сосын жаңағыдай өзінің несін сіңіреді да, өзінің көзқарастарын. Керемет. Ернар Қалмахан ұстаз, сізге сұрағымыз, бізде мына қазақ халқының діни жолы, дәстүрімізде бар, ғасырлар бойы бізбен келе жатқан сол діни жолымыз туралы кішігірім айтып өтсеңіз. Біз біздің ұлы далаға ислам келгеннен бастап басқа ұлттар мен ұлыстарға қарағанда зерттеушілердің, тарихшылардың айтуы бойынша лек-легімен 100 мың отбасылап исламды қабылдаған жұрт бұл біздің бабаларымыз түркі жұрты. Қалғандар мысалға пайғамбарымыз саллаллаху өзі арабтарға келген кезде оларға дін түсіру үшін мысалға Меккеде 13 жыл дағуатын жасады, шақырды. Сөйтіп Мадинаға көшіп келіп, мадиналықтар пайғамбарымызға ансарлық жасап, Мадинаға келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху санақ жүргізген. Сол санақ жүргізген кезде 13 жылдың нәтижесінде Меккеден өзімен біргелесіп келген мұхажир мұсылмандармен қоса Мадинада күтіп алған ансарлық мұсылмандардың саны барлығы 1000-1500-ға жеткен екен. 13-14 жылда 1000-1500 мұсылман болған. 14 жылда. Ал енді әрине сол одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху өмірінің соңына дейінгі аралықта қоштасу құтпасында, қоштасу қажылығында Мұхаммед Хамидулла профессордың айтуы бойынша 110-130 мың адам қажылықта пайғамбарымыз саллаллаху сол құтпасына куә болды, тыңдады деп жатады. Қарап тұрсаңыз, бұл енді бір 25 жылдық аралықтағы пайғамбарымыз саллаллаху ерен еңбегінің нәтижесі. Одан кейінгі дәуірлердегі осы біздің далаға ислам келген кезде біздің бабаларымыз өзге жұртпен, өзге қазір мұсылман болып отқан елдермен салыстырып қараған кезде мұсылмандыққа бейімділігі және топ-тобымен кіру тұрғысынан біздің бабаларымыз айтқан кезде алдыңғы шепте деп айтсақ болады. Одан кейін біздің салт дәстүріміз, дүние танымымыз, өмірлік үрдісіміз исламмен біте қайнасып, етпен сүйектей болып кетті. Дәстүрдің ішінде ислам бар. Бабаларымыз сол дәстүрмен, әдет-ғұрыппен исламның қағидаларын, исламның бұйрықтарын даналықпен, хикметпен өзінің ұрпағына жеткізіп отырған. Сондықтан да біздің ұстанған ханафи мазхабы, фихта, сенімде матуриди ақидасы біздің салт дәстүрімізбен қабыса бірігіп осы күнге дейін жетті. Ортада өліара деп айтатынымыз мысалға патша үкіметіне бода болып кірген сәттен бастап ақырындап енді бізге жүргізген саясат бөлектеу болды. Әсіресе кеңес өкіметі нықтап орнаған кезде атеистік жүйе болды. 70-ға жуық атеистік жүйе болды. Сол атеистік жүйе кезінде қазақ халқының өзінің таным түсінігінен, ұстанымынан ажырап қалмай, өзінің мұсылмандығының ұмытпауының себебі сол дәстүріміз, әдет-ғұрпымыздың ішінде ислам болды. Содан міне Құдайға шүкір, бізді дәстүр біз сақтадық, дәстүр бізді сақтады. Әйтпесе біздің мұсылмандығымыз, салт дәстүріміз болмағанда, бәлкім 70 жылдың ішінде түріміз қарагөз қазақ, атымыз Иван және басқа болып кету ықтималы әбден бар еді. Қарап тұрсаңыздар, осы біздің бабаларымыздың ұстанған жолы біздерді осындай тағдырдың тезінен алмағайып заманда бізді осындай жағдайға жеткізді. Міне Құдайға шүкір, тәуелсіз ел болып, өз қолымыз өзіміз алдымызға жетіп, қайтадан сол жанғанымыз, өшкеніміз жанып, ұмытылғанымыз қайта еске түсіп, Құдайға шүкір, міне исламның сара жолын қайтадан ұстанып келе жатқан жайымыз бар. Керемет. Тақырып аясында Нұрлан мырза, сізге сұрағымыз, кейбіреулер ата-баба жолы дұрыс емес деп жатады. Мысалы, біз тек дінді ұстануымыз керек деген секілді дүниелерді айтып жатады. Кейбіреулер ата-баба жолы ислам болмаған деп те айтып жатады. Мысалы, қазір шығып жүрген тәңіршілер секілді. Осы екі топтардың бір несін қалай айтамыз енді бұларға? Не деп айтсақ болады бұларға? Екі топтың екеуінің де көзқарасы дұрыс емес. Негізі
Алла тағала өзі Құранда сендерді руларға, ұлыстарға, ұлттарға бөлдік деп айтты ғой. Ал енді ұлт болып бөліну үшін бөлінген болғанда немен бөлінеді ұлт? Тек қана тілмен, салт дәстүрмен бөлінеді. Әр ұлттың өзінің тілі бар, сол сияқты өзінің салт дәстүрі бар. Егер салт дәстүр болмаса, ол ұлттан айырмашылық болмайды бір-біріне деген. Сондықтан да осы мәселеде ұлттық салт дәстүріміз ол ұстазымыз айтып отыр, неше ғасырдан бері дінмен бірге біте қайнасып осы уақытқа дейін келді. Біз біраздан жоғалтып қалдық, мысалы қарап тұрсаңыз. Кейбір мәселелерде жастар бір нәрсенің байыбына бармайды да, анау бір басқа, мысалы араб елдерінде отырған адамның көзқарасымен бағалайды. Мысалы анау кейбір баланы бесікке салғандағы немесе жаңағыдай сондай бір кейбір мәселелер де бар. Болмайды деген нәрсені алып алған. Мәселен, соны алады да, соны ана жақтан көзқарас. Ол жақта ондай дәстүр жоқ қой. Мұн жақта оның неге шыққанын білмейді, ондай дәстүр. Неге, қандай пайдасы бар, қандай исламға оның исламға қатысы жоқ дінге. Ол өзіміздің салт дәстүріміз болды. Ол салт дәстүрің шариғатқа тікелей қарсы келмесе, оны ұстанып жүргеннен ешқандай не жоқ. Қайшылық жоқ шариғатта. Сондықтан да салт дәстүрдің енді жаңағы тәңіршілердің айтуы бойынша қазақ мұсылман болмаған, ислам деген ұстанбаған деген ол да дұрыс нәрсе емес қой енді. Неше ғасырдан бері біздің бабаларымыз, аталарымыз, өз Абайдың өзін оқысаң да жетіп жатыр, ар жағына бармай-ақ та, Абайдың өзі өлеңдері, қазір шығармаларын оқысаңыз, бүкіл Құран мен хадиспен тура келеді да. Оның ақидасы да, оның ұстанған жолы да, оның мұсылман екендігінде, енді қазір бүкіл ЮНЕСКО бойынша танымал болып жатқан бүкіл әлемге қазақтың атын шығарып жатқан сол Абай, Абайдың өлеңдері, қара сөздері. Соны оқысаңыз да қазақтың кім болғанын содан ақ білуге болады. Қалған анау бұхар жырауларды, үмбетей жырауларды, мынау сыр бойындағы неше жүздеген жыраулардың өлеңдерін, жырларын тыңдасаңыз, бәрі де осы Құран мен хадистен алынған сөздер. Сондықтан да бұл жердегі жаңағыдай радикалды көзқарас, салт дәстүрдің түк қажет жоқ, немесе тек қана салт дәстүрмен жүріп діннің қажет жоқ. Ол жаңағыдай еттен тырнақты бөліп алғанмен бірдей. Біреулер айтады, мысалға жаңағы діни ағымда жүргендер біздің айтады, біз ұлт емес, қазақ емес, біз мұсылманбыз дейді мысалға. Анау тәңірші айтады, жоқ, біз мұсылман емес, қазақпыз дейді да. Енді соның ортасында нағыз өзіміздің ұстанған ислам дінін ұстанатын мұсылмандар, қазақтар, олар салт дәстүрді де, дінді де ұстанып, өзінің тарихын біліп, өз тілінде сөйлеп, міне орта жолды ұстану. Құранда да айтады, орта жолды ұстаныңдар дейді. Я былай шектен шығып кетуге болмайды. Сондықтан да біздің салт дәстүріміз, біздің қазағымыздың байлығы, біздің шежіреміз, біздің тарихымыз деген, біздің өткеніміз және де болашағымыз ол. Дініміз біздің ол рухымыз, дене мен рух сияқты нәрсе, екеуі бір-бірінен ажырамайды. Ажырамай жүрген кезде адам болып. Сол сияқты дене мен рух бірге болған сияқты салт дәстүріміз де, біздің дініміз де бір. Біз қазақ мұсылманбыз. Ол бір-бірінен ажыратудың қажеті жоқ. Керемет. Енді Нұрлан мырза, өзіңізге осы тақырыбыңызға сай сұрағымыз, осы секілді шектен шықпай жат ағымдардың ықпалына түсіп кетпеу үшін сақтанатын қандай бір нақты жолдар бар екен? Сол туралы айтып өтсеңіз. Нақты жолы не? Жаңағы егер дінді кітап арқылы таным келсе, рұқсат етілген жаңа әдебиеттерді оқу. Және де оқитын әдебиеттеріңді дін мамандарына тексертіп, соларға көрсету. Және де тыңдап жүрген, интернет желілерін тыңдап жүрген жаңағыдай уағызшылардың бұрыс көзқарасты екенін білу үшін оны тағы да дін мамандарына жолығу. Және де әрбір қазақ жастары болсын, үлкен болсын білу керек. Жаңағы тәңіршісі болсын, сәләфилігі болсын, қазақ неше ғасырдан бері салт дәстүрі мен дінін бірге ұстанған нағыз мұсылман жолында болған. Және де сол салт дәстүрінді ажырамай, дініңді ұстанып, өз тарихыңды біліп, өткеніңді білмегенің ол өшкенің. Өткеніңді біліп, болашаққа сол жаңағыдай орта жол ұстанып, ақиқат.
және де тек қана ресми рұқсат етілген насихатшыларды тыңдап, қандай да бір сұрақ болса дін мамандарына жолығып, солардан ғана кеңес алу. Осы жолмен ғана енді сақтануға болады. Машалла, керемет, Алла разы болсын. Ернар ұстаз, сізге сұрағымыз, енді мына жаңа айтып жатырмыз, жат ағымдардың зияны бар, мысалы жеке тұлғаға зияны бар деген секілді. Енді тарихқа қарайтын болсақ, мына жат ағымдардың жалпылама қоғамға, мына елдігіне қандай үлкен бір зардаптар, зияндары болуы мүмкін? Біздің қазір қазақ қоғамында бар жат ағымдардың. Жаңағы ағамызға айтып отқан мәселесі бір-екі мәселе өзіміз тарапымыздан қосып кетейік. Жалпы бізде бұрынғы аталарымыз немерелерін тәрбиелеген кезде, жаңағы исламға байланысты дүниелер үйреткен кезде қашаннан бері мұсылмансың деп сұрақ қойып, сосын әлмісақтан бері мұсылманмын деп жауап беретін дүниесі бар еді. Әлмісақ дегеніміз сол адам атаның өзі әлі жаратылмай тұрған рухтар әлемінде Алла тағала бәріміздің рухымыздан сұраған туралы Құрандағы аят бар. Аласту би роббикум, мен сендердің жаратушы иелерің емеспін бе дегенде, бәріміз қалу бәлә, сен біздің жаратушы иеміз. Бұл әлмісақ деп аталады. Сонда қарасаңыз, біздің бабаларымыз жаңағындай Құдай бабен муслим жаңағы келіп арабтар мен қытайлардың ортасында шайқас болып, содан бастап біз мұсылманбыз деп айтпайды. Біз сонда әлмісақтан бастап мұсылманбыз деп өзіміз санайды. Одан кейін қазақ халқының жеке ұлт ретінде тарих сахнасына шығуы, қазақ хандығының құрылуы барысында мемлекеттің, сол хандардың бас кеңесшісі, хандықтың бас идеологы болған жыраулар. Сол уақыттағы мысалға айтатын болсақ, Асан Қайғы, Қазтуған, Доспанбет, Шалғиыз жыраулар, қарап тұрсаңыздар, олардың жырларында, толғауларда толықтай исламның сүнни жолдың, біздің бабаларымыз сол жолға берік болған, ұстанғанын көрсетеді. Асан деген сөздің өзі пайғамбарымыз саллаллаху немересі Хасан. Сәбит ұлы дегеніміз, сәбит деген сөз, мысалы сәбит деген сахаба бар мысалы. Доспанбет деген сөздің өзі дос Мұхамбет, Доспанбет жырау деген секілді. Ол кісілердің аты да, заты да, ол кісілердің халыққа жеткізгісі келген мәселесі де, толғаулары да толықтай исламнан тұрады. Толықтай исламнан тұрады. Олар еш уақытта өзін өзге мәдениеттің, өркениеттің, өзге діннің өкілі деп саналмаған, толықтай мұсылман жұрты ретінде өзін тарих сахнасында көрсеткен, дәлелдеген. Ал енді бөлінгенде бөрі жейді деген сөз бар. Ол қашанда бөліну, бұл еш уақытта жақсылыққа апармайды. Сол үшін біз кім болса да бөлінуге шақырған болса, тіпті әкеміз болса да біз оны тыңдамауымыз керек. Бөлінуге шақырса, бүлікке шақырса. Ал кім бірігуге, ынтымаққа, татулыққа шақырса, оның сөзіне құлақ асуымыз қажет. Сондықтан тарихтарда жеке ағым болып тарих сахнасынан шығып, өзінің көзқарасын ғана дұрыс деп, сол көзқарас жолында күрес жүргізген ағымдардың үлкен ислам қоғамында, мұсылман жұртында лаңға, бүлікке, фитна фасадқа себепкер болып, қаншама адамдардың өлуіне апарғанын біз тарихтан көреміз. Сондықтан да біз тарихтан сабақ алуымыз керек. Еш уақытта бөлінбеуіміз керек. Осындай топтар пайда болған кезде олармен жақсылап жұмыс жасап, ондай үлкен күш алуына жол бермеуіміз керек. Ал енді бөлінген жерде, күш алған жерде Құдай оның бетін арғысын, жаман айтпай жақсы жоқ, ол жақсылыққа апармайды. Сондықтан да біз бірлік жолын, ынтымақ жолын, сол бабаларымыздың әбден өмірдің тәжірибесінен өткен, өзін дәлелдеген сүрлеу жолымен жүретін болсақ, біз еш уақытта орға жығылмаймыз. Керемет, Алла разы болсын, Ернар ұстаз. Енді осы өзіңізге сұрағымыз, осы тақырып аясында қазіргі таңда елімізде кездесетін интернет желілерінде жаңағыдай өте активно деп айтамыз ғой, жұмыс жасайтын, белсенді түрде жұмыс жасайтын қандай топтар бар? Қандай топтардан біз сақтануымыз керек? Мына бір нәрсені біз нақты білуіміз керек. Егер біз ненің дұрыс екендігін білсек бірінші, бұрыс емес нәрсе өзінен өзі алдыға шығады. Ал енді ненің дұрысын білмесек, анау да дұрыс па екен, мынау да дұрыс па екен деп сансаққа жүгіреміз. Сондықтан да бұл жердегі ең маңызды дүние кім дұрыс, кімдікі жөн, соны білсек, сосын қалғандары басқа екені өзінен өзі анықталады. Сол үшін біздің ұстанған жол имам
Абу Ханифаның мазхабы, Матуриди ақидасы Қазақстан мұсылман діни басқармасының бізге көрсеткен нұсқаған жолы. Оның тұсындағы діни басқарманың имамдары, ұстаздары, ғалымдары және дін өкілдерінің тұсындағы басқа дүние айтып жүрген кісілерге біз сақтықпен қарағанымыз жөн. Сол үшін де қазіргі бізде жаңағы басқа ағымдарға және кімді неге тыңдауға болмайды дегенге байланысты Дін істер комитетінің, шатаспасам сосын діни басқарманың өзінің тізімін жариялаған. Сол жерден қарап, кімді тыңдауға болмайды, кімнен аулақ болу керек, және кімді тыңдау керек деген мәселеге бері керек болсақ, сол кезде иншалла адаспаймыз деп ойлаймын. Машалла, керемет ұрсыз. Нұрлан мырза, сізге сұрағымыз, кейбір жастардың бойында бар, мысалы, мен сәләфимін, таза сәләф жолын ұстанамын деген секілді, немесе мәзһаб ұстанбаймын, немесе сол жерде мен тек Құран мен сүннетпен жүремін деген секілді бір сыртынан қарасаң бір ұрандары кәдімгідей адамды мысалы тартып тұруы мүмкін. Сол секілді бір жалынды бір ұрандармен жүреді, бірақ сол ұрандардың астында не нәрсе жасырын бар екен? Оның қандай бір мысалы зияндары бар екен? Сол туралы кішігірім айтып өтсеңіз. Енді бұрыннан келе жатқан мынау әлемде өзі саясаткерлерінде ұстанған жолдары бар кезіндегі дін дұшпандарының бір елге соққы беру үшін, бір елді әлсірету үшін ұстанатын бір жол бар. Бөліп ал да билей бер деген. Сол бірінші елді жаулау үшін оны әлсірету керек. Әлсіретудің жолы халықты бір-біріне қарсы қою. Ол үшін саяси жағынан да бөледі. Және де немесе діни жағынан, діни бір мемлекет болса, діни көзқарас бойынша да бөледі. Идеология бойынша. Енді ол жастардың түсінігінде өздерінің жолы дұрыс екенін білмейді. Мынау Абайдың сөзі бар. Адасқанның алды жөн, арты соқпақ дейді. Яғни олардың алды көзқарасында түзу да, бірақ артында не болатынын, соңы не болатынын білмейді. Негізі оның соңы негізі үлкен хаосқа, берекетсіздікке апарады. Және де мұсылмандардың әлсіреуіне апарады. Өйткені ауызбіршілік болмаған жерде, ынтымақ болмаған жерде еш уақытта береке де, жеңіс те, жақсылық та болмайды. Сондықтан да осы жастарға жаңағыдай жастардың осы сәләфиміз деп жүрген. Сәләф дегеннің өзі ол негізі ол шыққан сөз сәләф әс-салихин. Яғни әуелгі алдыңғы ізгілер деген. Алдыңғы деген ізгілер жаңағыдай өз пайғамбардың хадисінде келген үш буын бар ғой, сахабалардың көзі көрген табиғиндар және табиғин, осы үш буын. Осы үш буын негізі сәләф әс-салихин, ізгі осы буын, осылар. Енді оның жолын ұстанамыз, біздің жолымыз дұрыс дейтін болса, негізгі сәләф әс-салихиннің ішінде имам Азам Абу Ханифа бар. Яғни ол ізгілердің жолымен жүрген сәләф деп айтатын болса, онда біз бәріміз сәләфпіз. Біз өйткені сол сахабалардың көзін көрген табиғиндармен өмір сүрген имам Азам Абу Ханифаның жолымен жүру. Біздің аталарымыз, бабаларымыз соны исламды қабылдағанда солай қабылдады. Міне солай келе жатырмыз. Сондықтан да бұл жердегі мәселе сол сәләфимін деп айтудың өзі қате да. Сәләфимін деп айтудың өзі қате. Сондықтан да сәләфилік деген ұғым мазхабпен жүрмеймін дейді ғой. Мазхабпен жүрмегеннің бәрі олар ойы сәләфилік деп. Негізі мазхабпен жүрген жаңағыдай олардың несін айтатын болсақ, сәләфилік деген мазхабпен жүру деген сөз. Абу Ханифаның жолымен жүру. Сондықтан да мазхаб деген ол біздің ахлі сүннада 4 мазхаб бар. Бәріне белгілі ханафи, шафи мазхабы, ханбали мазхабы, малики мазхабы. Осы 4 жол, ол 4 ағым емес. Сол исламның тура жолын ұстанған осы 4, бұдан да көп болған кезінде тарихта. Бірақ осының бәрі, осы 4-еуі ең дұрыс, ең ақиқат жол. Сондықтан да бұл жаңағыдай мазхаб деген неге шықты? Осындай халық арасында алауыздық пайда болып, неше түрлі түсініктер пайда болып, халықтар адасып бара кейін, сол кездегі имамдар, мүжтахид ғалымдар, соның бәрін жинақтап әкеліп, хадистерден, ижмақтан, жәнеден бір көзқарас, ол жалғыз өзі шығарған бір ағым емес. Осы жерде қаншама ғалымдармен бірлесіп отырып, үкім шығарып, содан жинақталып, сол жол. Мысалы, Абу Ханифа менің мазхабым дұрыс, менікі осы мазхаб болсын деп ол өзі айтқан жоқ.
бірақ сол көзқарастан қалыптасып келіп мазхаб пайда болды. Мазхаб яғни бір мектеп та. Сол анау бір хадис, бір мәселеге екі түрлі пікір пайда болуы мүмкін. Соны бір көзқарасқа, бір қалыпқа келтіріп, соны бір үкім шығарып береді. Біз қарапайым мұсылманның міндеті соны ұстану ғана болды. Соны ұстанып, соны іске асыру. Өзімізше Құранды түсініп, өзімізше бір хадисті түсініп үкім шығаратын болсақ, онда қазір исламда жүздеген мазхаб пайда болып кетуі мүмкін. Негізі мазхаб ұстанбаймын дегеннің өзі мазхаб ұстанады. Өздерінің бір шейхтары бар, тыңдайтын адамдары бар, соның көзқарасымен ұстанады. Яғни ол соның мазхабында деген сөз ол. Сондықтан да мазхаб көзқарас, яғни адам өзі мысалы Құраннан алып, мен Құранның қазақша мағынасын оқып, мен үкім шығара беремін дейтін болса, Құранның ішінде оқып отырып, арақ ішуге болады деген үкім шығару мүмкін. Қазір неше түрлі жаңағыдай не шығып жатыр ғой, жаңағы дінсіздер, діннен безгендер шығып жатыр. Құранда арақ бар екен, рұқсат етілген екен деп. Яғни ол өз аудармасын оқып алды да, оны әрбір аяттың тарихын, шығу жағы, түсу мақсатын білу керек қой, үкім шығару үшін. Оған байланысты қандай хадис бар, оны сахабалар қандай ұстанды, мысалы, соның бәрі көзқарастар бәрін жинақтап әкеліп, бізге реттеп берген мазхаб. Енді әркім өз көзқарасымен оқитын болса, онда үлкен бір проблема болып кетеді. Машалла, керемет. Алла разы болсын. Нұрлан мырза, Ернар ұстаз, осылай қонақ болып келіп бізге сұрақтарымызға жауап бергендеріңізге үлкен рахметімізді айтамыз. Өте жаңағы ақпаратқа толы қоғам үшін біздің әсіресе қазіргі актуалды тақырыптарымыздың барлығына осы жат ағым мәселесінде олардың айласы, олардың жұмысы, олардың адам көкейінде туғызатын сұрақтарына барынша жауап бердік деп ойлаймыз. Құрметті көрермендер, тыңдап пайдалы білім алыңыздар. Алла тағала бізді адастырмай, Алла тағала өз Құранында айтады ғой, кімді Алла тағала тура жолға салса, оны адастырушы жоқ, кімді адастырса тура жолға салушы жоқ деп. Алла тағала баршамыздың көкейімізге осы тура жолға деген нұрын, тура жолға деген бізге ізгілігін беріп қойсын, жақсылығын бізге нәсіп етсін. Рахмет үлкен, келесі кездескенше.